Елімізде онлайн ақшалған 28 000 адамның несиесі толық кешіріледі. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі хабарлады. Жыл басынан бері микроқаржы ұйымынан қаржы алғандардың қарызы 45 миллиард теңгеден асқан. Кредитті кімдер алған, кімнің кредиті толық өтеледі. Ол туралы Аружан Затабек толықтырады. Онлайн қарыз алып сан соққанның бірі жадыра. Ол бір емес бірнеше рет микроқаржылық ұйымның көмегіне жүгінген. Несие сол сәтте тығырықтан құтқарған мен кейін желкемнен шығарды дейді. Алып көрмеген қазақ жоқ шығар деп ойлаймын өз басым. Бәріміз алып көрдік. Әрине қатты қиналған кезде бәріміз аламыз, бірақ төлеуге келген кезде проценті өте көп көбейіп кетеді. Елімізде онлайн несие алып опық жеген тек жадыра емес. Тұрғындар үйден шықпай ақ қалтасын қалыңдатуды әдетке айналдырып алған. Кішігірім алам, қайтып жауып тастаймын. Қиналып тұрған кезде алуға болады. Негізі кредитті кешірген дұрыс деп ойлаймын. Халыққа көмектесіп кішкене. Осындай қиындық заманда балама егер біреу кішкене поддержка берсе, ол не болмайды ғой, артық болмайды ғой. Сол аз кредит алса дағы бір кішкентай несін жабайын деп отырған халық қой енді. Қазақстанда 246 микроқаржы ұйымы мен тек онлайн қызмет көрсететін 25 компания бар. Олар жыл басынан бері 100 миллиард теңгеден астам шағын несие берген, бірақ оның 45 миллиардтан астамы әлі толық өтелмеген. Осыны ескерген қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жыл соңына дейін 28 мың адамның несиесін кешірмек. 432 мың қарыз алушының микрокредиттері бойынша 33,1 миллиард теңге сомасындағы проблемалық берешекті қайта құрылымдау. Кепілсіз микрокредиттер бойынша 107 мың қарыз алушының 800 миллион теңге сомасына проблемалық берешегін ішінара есептен шығару және 28 мың қарыз алушының қарызы бойынша 600 миллион теңге сомасында қарызды толық есептен шығару көзделген. Ал экономист Ғалымжан Керімбек шағын несиені кешіру жеке адамдар үшін тиімді шара болғанмен ел болашағы үшін қауіпті дейді. Неге? Біз бұл мәселемен біз қоғамның алдындағы біз масылдықтан біз арылмаймыз. Бұның алдында да осындай бір мәселелер орын алып, ол кезде де біраз несиелер кешірілген еді. Енді мына біз осы шара арқылы біз жеке тұлғаның және заңды тұлғаның мемлекет алдындағы жауапкершілігінен біз азайтамыз. Елімізде онлайн қарыз берушілер туралы нақты мәлімет, бірыңғай ақпараттық база жоқ. Жарнамасы интернетте қаптаған мұндай ұйымдар өз жұмыстары туралы мемлекеттік органдарға есеп бермейді. Комиссия көлемінде өз қалауынша құбылтады. Сондықтан қаржы студенттерге де, жұмыссыз жүрген жастарға да беріле береді. Ал оны төлей алмаған адам заң алдында жауап береді. Аружан Затабек, Самат Орынбаев, Астана Таймс.